өздеріңіз білесіздер, осы екі күн бұрын Қытайдан біздің азаматтарымызды алып келдік. 771 азамат. Оның ішінде ауру тіркелген провинциялардан 12 адам болды. Біріншіден соларды изоляцияға жатқыздық, отдельно отсекте осы больницада. Қалғандарының бәрін 171 адам бүгінгі күні тесттен өткен, бәрінің коронавирустық инфекция результаттары теріс. Аурулар жоқ, бәрі таза, оның ішінде ешқандай тіркелген ауру болмаған. Бүгінгі күнде карантиндік жұмыстардың бәрін өткізіліп бітірді. Біріншіде карантиннің жұмыстардың бәрі аэропортта басталған, борттың өзінде ұшып келе жатқанда 3 рет термометрия жүргіздік. Келіп қонған кезінде тағы да бір тексеріс өттік. Одан кейін жаңағы экипаж та тексерілді, 16 адам. Онда ковид тестированиесі бәрі теріс болып шықты. Ал борт, экипаж, басқа адамдар жұмыс істеген адамдардың бәрі тексерістен өтті, дезинфекцияның бәрі жүргізіліп бітірді. Багаж да тексерілді, қол құжаттар бәрі тексеріліп өткен.